Армысыздар, аймақтың бастар арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдодамада Айгүл Жұмаш қызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Биылғы жеті айда облыста құқық бұзушылық азайған, қылмыс 37%-ға кеміпті. Әйткенмен жастар арасында суицид тыйылмай тұр. Кәмелетке толмағандарға қатысы зорлық-зомбылық, қатыгездіктің алдын алу жұмыстарын күшейту қажет. Жуырда облысымызда интернет-радио іске қосылады. Жоба мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған. Радиоведущылардың өздерін радио жүргізушісі ретінде көрсетуге мүмкіндіктері болады. Тамыздың үшінші жексенбісі қазақстандық спортшылардың кәсіби мерекесі. Өңірлік спорт басқармасының басшылығы онлайн режимде мерекелік жиын өткізді. Бүгін облыстық спорт басшылығы мені де мерекелік төсбелгімен марапаттады. Жұмыс берушілер қызметкерлерінің 80%-ын қашықтан жұмыс істеуге жіберген абзал. Мұндай ұсынысты бас санитар жасап отыр. Өйткені алда коронавирустың екінші толқыны жүру қаупі бар. Наурыздан бері жұмыссыз отырған кәсіпкерлердің үндеуге құлақ асып, ережені қалай сақтайтыны қатаң қадағаланбақ. Жұмыс күндері карантиндік шаралар жеңілдетілгенмен демалыс күндері локдаун қатаң сақталады, дейді Айжан Есмағамбетова. Сонымен алдағы дүйсенбі, яғни 17 тамыздан бастап барлық өңірде сауда ойын-сауық орталықтары, сауда желілері, жабық базарлар, сән салондары, шаштараз, спа орталықтар, косметологиялық қызмет көрсететін кәсіпкерлік субъектілердің жұмысы жанданады. Бассейні жоқ фитнес орталықтар, моншалар мен сауналар, білім беру орталықтары, балабақшалардың кезекші топтары, ашық ауадағы аттракциондар жұмысын бастайды. Ойын-сауық, спорт, отбасылық мерекелер өткізуге, түнгі клубтар мен барлар, караоке, фуд-корт, кинотеатрлардың, мәдениет нысандар мен музейлердің қызметіне, конференциялар, көрмелер, форумдар өткізуге, бассейндер мен қоғамдық жағажайлардың, діни нысандардың жұмысын жалғастыруға рұқсат жоқ. Аталған мекемелер санитарлық талаптарды қатаң сақтауы тиіс. Маска тағу, қол дүниемі сабындап жуу, антисептик пайдалану, қоғамдық орындарда арақашықтық ұстану қажет. Әйтпесе, кез келген қоғамдық қызмет көрсету орнында карантин ережесінің сақталмағанын көрсеңіз, ұялы телефоныңызға түсіріп, Info Қазақстан платформасына жолдасаңыз болады. Оны сес және мониторинг тобы бірден көреді. Сіздің хабарламаңызды сіз шағым түсірген бизнес өкілдері де көріп отырады. Осылайша кәсіпкерлерге арнайы топ келгенше олқылықтың алдын алуға мүмкіндігі бар. Ал демалыс күндері локдаун жалғаса береді. Себебі? Первая задача перед нами, еще раз повторю. Не себепті демалыс күндері локдаунды сақтаймыз. Бірінші мақсат – қол жеткізген көрсеткіштерді оңтайлы динамикасын сақтау. Инфекцияның таралуында басы себеп не? Ол адамдардың қарым-қатынасы. Өздеріңіз жақсы білесіздер, демалыс күндері адамдардың өзара қарым-қатынасы көбейеді. Тұрғындардың сапарға шығуы артады. Осыған дейін 830 мыңға жоқ бизнес саласы жұмыс істемей тұр. Ал кәсібі әзір жанданбайтын кәсіпкерлерге 42 500 теңге төленбеуі не ғайбыл. Әзірше оларды салық, несие және жалға беру құнын төлеуді кейінге қалдыру мәселесі қарастырылып жатыр. Тыйым салынған қызмет түрлері әлі де бар. Сондықтан бұл мәселені талқыладық. Қазір біз өзіміздің ұсыныстар пакетін дайындап жатырмыз. Объектілерді аралап шықтық. Бизнес өкілдері адамдар демалыста отыруға мәжбүр. Ал ешқандай кіріс жоқ дегенді айтуда. Бұл негізінен бюджет мүмкіндігіне байланысты. Қалай болғанда да біз өтемақы төленуін және оны ұзартуды сұрайтын боламыз. Бас санитар дәрігер қатаң шектеу шаралары енгізілгеннен бастап жұқтырудың тәуліктік өсімі 0,5%-ға дейін төмендегенін айтады. Ал денсаулық сақтау министрлігі қауіпсіз және тиімді вакцинаның шығуын күтіп отыр. Бұған дейін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев тамыз айының екінші жартысында Қазақстан үкіметі делегациясының ресейлік вакцинаны сатып алу мәселесін талқылау үшін Мәскеуге баратын айтқан болатын. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Облыста 17 тамыздан бастап 5000-нан астам кәсіпкерлік субъектісі өзін жалғастырады. Қазір олардың 80%-ы жұмысқа қайта кірісуге дайын. Алайда кәсіпкерлер іске кірісу үшін ең алдымен Info Kazakhstan KZ порталына өтініш беруі керек. Бұл туралы Жетісу медиа алаңында өткен баспасөз мәслихатында айтылды. СЭС мамандарының айтуынша, алда дәріханалар мен азық-түлік дүкендерінің жұмыс уақыты ұзартылады. Бірақ тұрғындар мен бизнес өкілдері санитарлық талаптарды бұзбауы керек. Яғни әлеуметтік арақашықтық пен бетперде режимі сақтауы тиіс.
Індет басталғалы бері Алматы облысында 4781 КВИ жағдай тіркелді. Соңғы аптада аурудың өсу қарқыны 0,15% құрады. Қоғам мен бизнес өкілдерін тілектерді ескере отырып, біз біртіндеп карантинен шараларды жеңілдетеміз. Қоғамдық көліктің жұмысы таңғы 6-дан 10-ға дейін, және кешкі 5-тен 21-ге дейін 5 минут аралықпен 50%-ға толықтыру болады. Эпидемиялық жағдайды одан әрі тұрақтандыру мақсатында демалыс күндері шектеу шаралары сақталатын болады. Облыста қылмыс 37%-ға азайды, оның ішінде ауыр және аса ауыры бар. Жеті айдың қорытындысына сәйкес құқық бұзушылықтың тыйылып келеді. Бұл туралы облыс әкімінің бірінші орынбасарының төрағалығымен өткен ведомство аралық комиссия жиында айтылды. Басқосуда полиция департаменті өкілдері өңірде атқарылған жұмыстарды баяндады. Карантин кезінде ауыр қылмыстар тыйылып, отбасылық кекілжін көбейген. Мәселен, облыста 7 ай уақыт аралығында 58 жағдай тіркеліпті. 1830 шағым қаралып, 3000-ға жуық шешім шығарылды. Сондай-ақ, өңірде мас күйінде жасалатын құқық бұзушылықтың 800-ден аса дерегі тіркелді. Оның дені Жамбыл мен Қарасай ауданында анықталған. Департамент өкілдері жалпы қоғамдық тәртіппен бірлесіп күресуге шақырды. 9 айдың қорытындысымен департамент басшылығы қайтадан қарайды. Жауапкершілікке тартамыз бұл бағытта жұмыс жүргізмесе. Жасөспірімдер арасында құқық бұзушылық едәуір азайған. 7 айда 112 дерек тіркеліпті. Өткен жылмен салыстырғанда 7,8% аз. Эпидемиологиялық ахуалға байланысты қашықтықтан білім алған оқушылар мен студенттердің бос уақыты көбейді. Оларды бақылау мақсатында кәмелетке толмағандардың арасында құқық бұзушылықтың алдын алу үшін рейдтер жүргізілуде. Тәртіп үнемі бақылауда, дейді сала қызметкерлері. Мұндай бөлек өңірде жастар арасында суицид тыйылмай тұр. Биыл 8 жағдай тіркелген. Осы ретте Ләззат Махатұлы қала аудан әкімдеріне тиісті тапсырмалар берді. 8 ай қорытындысымен өздеріңізде анау комиссияларыңызды өткізіңіздерді аудандар. Управлениялар жаңа айтылған кемшіліктерді осы айдың қорытындысымен бәрін жою керек. Кәмелетке толмағандарға қатысты зорлық-зомбылық, қатыгездіктің алдын алу жұмыстарын күшейту қажет. Бұл мәселе барлық құзырлы органдар бірлесе отырып тиісті шаралардың жүргізілуін қамтамасыз етілсін. Мадина Берқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Пандемия кезінде 4000-ға жуық жетісулыққа мемлекеттік жәрдемақылар мен зейнетақы төлемдері тағайындалды. Барлығы электронды түрде жүзеге асырылған. Сонымен қоса 3848 азаматтың мүгедектік мерзімі 3 айға ұзартылды, яғни қазанға дейін созылған. Бұл туралы Еңбек, әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің облыс бойынша департамент өкілдері өткізген брифингте айтылды. Жиында мамандар жыл басынан әртүрлі санаттағы азаматтарға тағайындалған әлеуметтік төлемдер жайын баяндады. Айтуларынша, жыл басынан зейнетақы және әлеуметтік жәрдемақыны тағайындау бойынша 50741 мемлекеттік қызмет көрсетілген. Жасына байланысты зейнетақы 3938, базалық зейнетақы төлемі 4191, мүгедектік бойынша мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақы төлемі 1923, асыраушысынан айырылу жағдайы бойынша тағайындалған жәрдемақы төлемі 1923, бала тууына байланысты тағайындалатын және төленетін бір жолғы жәрдемақы 25200 құрады. Жерлеуге арналған бір жолғы төлем 4373 құрады. Мүмкіндікпен теңдік егіз ұғым. Жуырда Алматы облысында ерекше күтімді қажет ететін жандарға арналған тың жоба іске асады. Интернет радио тыңдарманмен қауышады. Жақын күндерде Талдықорғанда ерекше интернет радио іске қосылады. Қазақ және орыс тілдерінде ақпарат таратады. Бұл бастама мүмкіндігі шектеулі жандардың өміріне өзгеріс енгізеді, дейді жоба жетекшісі. Уникальность нашего проекта в том, что біздің жобаның ерекшелігі сол, мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамтимыз. Олардың өздерін радио жүргізушісі ретінде көрсетуге мүмкіндіктері болады. Сондай-ақ біз ерекше күтімді қажет ететіндер үшін маңызды ақпараттар тарататын боламыз. Радио әлеуметтік желі қосымшалары арқылы жұмыс істейді. Кез келген адам оны өз смартфоны арқылы тыңдай алады. Жалпы Қазақстанда 650000-нан аса мүгедек бар. Жоба авторының айтуынша, атаулы ақпараттық құрал арқылы олардың мүмкіндігі еселенеді. Түрлі түйткілді мәселелерін айтып, шешімі де табылатын болады. Нам писать на WhatsApp.
Енді олар біздің радио бағдарламамыз арқылы білгісі келетін сұрақтарына жауап алады. Біз жұмыспен қамту орталығымен де бірлесіп жұмыс істейтін боламыз. Түрлі саланың мамандарын қонаққа шақырып, қажетті кеңестерді ұсынамыз. Бұл радионың тағы бір ерекшелігі бар. Атаулы жоба әлеуметтік желілерде сурдо аударма арқылы тікелей көрсетіледі. YouTube арнада да жүктеледі. Айта кетейік, бұл проект облыстық ішкі саясат басқармасы мен азаматтық альянс өткізген жәрменкеде үздік деп танылды. Сәйкесінше қолдауға да ие болды. Жәрменкеге бізде 10 миллион теңге қаржы бөлінеді. То есть бір жобаға 1 миллион. Сол жобаның ішінде оборудование сатып береміз, и олар ары қарай соны жұмыс істеп, өзінің самофинансированиеміз ғой, соған шығуы керек. Әлеуметтік жобалардың жәрменкесі биыл 3-ші жыл қатарынан ұйымдастырылыпты. Бұл жолы қатысуға 38 үкіметтік емес ұйым өтініш берген, олардың оны үздік деп танылып, қаржыландырылды. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қопарылған Қонаев көшесі қашан ретке келеді? Тесіктер биыл жамалама. Арық жүйесі қашан ауыстырылып бітет? Талдықорғандықтардың төзімін тауысқан бұл мәселелер жуық арада шешілеме. Ұзаққа созылған жол жөндеу жұмыстарының себеп салдарын Меруерт Қыдырбайқызы біліп келген. Сюжеттен көрелік. Жолды жасаған дұрыс еді негізі, саңғырламай. Бір үш ай болды ғой жол жатқалы. Өзі халық біледі ғой. Бұл көшедегі жөндеу жұмыстары расында да мамыр айында басталған. Қалпына келтірілетін аумақ көлемі 2 шақырымнан асады. Жауапты 2 мердігер мекеме бар. Гордострой мен Гранд Центр жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері. Тут появились товарищи, которые начали монтировать ручные лотки. Мұндағы жол құрылысының тоқтауына себеп арық жүйесінің жүргізілуі. Олар жұмыстарын бастады. Сондықтан бізде жол құрылысын жалғастыруға мүмкіндік болмады. Олар толыққанда арықтарды ауыстырмайынша біздің жұмыс осылай баяу жүреді. Сол себепті біз келесі кварталда жөндеуге кірістік. Енді олар алып тастаған бордюрлерді қайта орнатады. Кейін бірден жолды асфальттайтын боламыз. Гранд Центр жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қала бойынша 37 шақырым аумаққа арық жүйесін жүргізеді. Қалпына келтіру жұмыстарына бюджеттен 736 миллион бөлініпті. Оның 1,5 шақырымы дәл осы Қонаев көшесіне тиесілі. Мұндағы құрылыстың баяу жүруінің себебін учаске басшысы былай түсіндіреді. Олқылықтың себебі проектіде непредусмотренный участоктар бар. Проектіде көрсетілмей қалған жерлер бар. Мына жерде мынандай переходтар бар. Бұл жерде мысалы жоспар бойынша, проект бойынша 9 болса, оған қосылған тағы 6 шығып атыр, көрдіңіз бе? Сондай бір непредусмотренный жаңағы жұмыстар кезігіп атыр. Жалпы бәрі жоспарға сай, уақытылмен келе жатырмыз. Осы аптада уже бұйырса бітіп, алдымыздағы аптада уже жол салынып басталады. Әрине, бұйырса, алдағы аптада жолды тегістеу басталады, қазанда аяқталады. Алайда көлік жүргізушілерінен бұрын жаяу жүргіншілердің де сабыры таусылайын депті. Ойық, тесік, шаңы шыққан тротуармен жүруден жалықтық дейді. Мына жерде енді айта алмаймын жақсы деп, өйткені мына машиналар дегенің жүре алмайды. Мына жол жатыр, қараған ешкім жоқ. Енді білмеймін, қаланың әкімі жауап беру керек па, жол жөндеушілер жауап беру керек па? Өте ыңғайсыз халыққа, өте ыңғайсыз жағдай болып тұр. Енді жасаса әрине жақсы болар еді бәрімізге. Қала тұрғындарына айтып кетейін деген, осы жақын арада келесі жеттен бастап, мына арықтың латоктарын бәрін қойып бітіп, мына бордюрларды жөндеп қойғаннан кейін біздің асфальтты төсеп, толықтай осы жақын арада бітіреміз. План бойынша негізі бұл көше октябрьдің аяғына дейін уже біту керек. Меруерт Қыдырбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Әлем жаңалықтарына тоқталсақ, әлемде 21 миллион 200 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше COVID-19-дан 758 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысып ақ жатыр. 14 миллион адамды айықтырып алды. Кезек жаһан жаңалықтарында. Қытайда мұздатылған тауық етінен коронавирус табылды. Құс еті Бразилиядан әкелініпті. Қауіпті инфекция Бразилияның ең ірі ет комбинатының бірінде өңделген тауықтың қанатынан табылған. Осыдан кейін Бразилияның ауыл шаруашылығы министрлігі мекеме қызметкерлерін тестілеуден өткізді. Нәтиже бойынша ешкім вирус жұқтырмаған. Бұдан бөлек сатылып кеткен тауарлар іздеп табылып, бәрі залалсыздандырылды.
Испанияда көшеде шылым шегуге тыйым салынды. Енді тұрғындар көшеде дамхана мен мейрамхана террасасында шылым шеге алмайды. Бұл коронавируспен күрес мақсатында қабылданған шара. Мамандардың айтуынша шылым шегу үшін адамдар маскасын шешуге мәжбүр. Ал тұрғындарға қоғамдық орында онсыз жүруге болмайды. Ел халқының басым бөлігі жаңа тәртіпті қолдады. Алайда қарсылық білдіргендер де аз емес. Оңтүстік Кореяда 50 күн бойы толассыз жауын жауып, бұрын соңды болмаған су тасқыны жүрді. Салдарынан 35 адам қаза тапты. Тағы 7 тұрғын жоғалып кетті. Мұндай апат елде соңғы 50 жылда болмаған. Оңтүстік Кореядағы 27 мың гектар ауыл шаруашылық жерін су басты. Алдын ала мәліметтер бойынша су тасқынының залалын жою үшін шамамен 422 миллион доллар қажет. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Биыл жаз құрғақ, дихандарға қолайсыздау болып тұр. Аптап ыстық егінді күйдіріп қана қоймай, алқаптардың жануына кеп соғуы мүмкін. Айтып келмейтін қауіптің алдын алу қажет. Осы мақсатта төтенше жағдайлар департаменті мен Жамбыл аудандық өрт сөндіру бөлімі бірлесіп, егістіктерде рейд жүргізді. Болашақ шаруа қожалығында егін ору науқаны басталды. Жаздың соңғы айында шаруалардың жұмысы қызса, бұл кез өрттің қауіпті кезеңі. Кез келген уақытта темекі тұқылы мен техниканың ұшқыны өрттің басталуына әкеп соқтыруы мүмкін. Оған ыстық ауа райы да себеп. Өрт қажырлы еңбектің нәтижесін жойып қана қоймай, сонымен қатар диқандардың өмірі мен денсаулығына да қауіп төндіреді. Бұл уақытта өрт сөндірушілердің жұмысы да еселенеді. Арнайы рейдтер жүргізіліп, өрт сөндіруші құралдардың бар жоғы тосынан тілсіз жау келсе, оны ауыздықтау әрекеттері түсіндіріледі. Төтеншеліктер кәсіпкерлерге өрттің аумағын шектеу үшін егін алқаптарының айналасына 2 метр тереңдікте арық қазуға кеңес береді. На сегодняшний день на территории Жамбылского района. Биыл Жамбыл ауданында құрғақ шөптің өртенуінің 38 жағдайы тіркелді. Қызыл жалын шарпыған аумақ 241 гектарды құрайды. Өткен жылмен салыстырғанда көрсеткіш 29 жағдайға азайып отыр. Ал өртенген алқап аумағы 314 гектарға кеміді. Профилактикалық жұмыстар үшін Жамбыл аудандық төтенше жағдай бөлімі 4 мобильді топ құрды. Олар екі алқаптарында бүгінге дейін 36 рейдтік шара өткізді. Одан бөлек үнемі шаруа қожалықтары иелерімен түсіндірме шараларын өткізуде. Аудан бойынша үгіт-насихат жұмыстары күзгі уақытқа дейін жалғасады, дейді төтеншеліктер. Амина Құдайберген, Аделя Жаркенова, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Бейсен Құранбек өзі сүйген Талдықорғанның төрінде тұрады. Кескін марқұм қызмет еткен журналистер үйінің қарсы алдындағы үй қабырғасына салынып жатыр. Авторы белгілі фотограф Жеңіс Қабай, ал суретті салушы Бекболат Кеңесов. Тамыздың үшінші жексенбісі қазақстандық спортшылардың кәсіби мерекесі болып саналады. Осыған орай Алматы облыстық спорт басқармасының басшылығы онлайн режимде мерекелік шыйын өткізді. Шара барысында Жетісу өңірінің спорт саласына өзіндік үлес қосқан қызметкерлер мен жаттықтырушылар мақтау қағаздарымен марапатталып, сый құрмет көрсетілді. Осы жылдың алғашқы үш айының қорытындысы бойынша жетісулық атлеттер түрлі деңгейдегі жарыстарға қатысып, жүлдегер атанды. Олардың 8-і халықаралық дәрежедегі және 50-ден астамы спорт шебер атағын иеленді. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда анағұрлым көп. Егер карантин болмағанда жерлестеріміздің жетістігі тіптен еселенер еді, дейді мамандар. Біздің облысымызда 2019-2020 жылдары үлкен спорт кешендер бой көтерді. Атап айтып кететін болсақ, Шқоңыр спорт кешені және Кеген ауданда спорт кешен, үлкен дене шынықтыру сауықтыру кешендері. Жалпы бүгінгі таңда тағы да осындай дене шынықтыру сауықтыру кешендерінің 8 ауданда үлкен құрылыстар жүріп жатыр. Оның 7-і биыл беріледі. Талдықорған қаламыздағы жабық жүзу бассейні қолданысқа беріледі деген жоспарда бар осы міне күз айларында. Биыл қыста ауыр атлеттеріміз үздік өнермен көзге түсті. Олар Ташкентте жасөспірімдер арасында өткен Азия біріншілігінде 2 алтын, 1 қола медаль еншілеп ел абыройын асқақтатты. Спортшылар қазірде бабында. Жерлестеріміз карантин ережелерін сақтап, дайындық жүргізіп жатыр. Бүгін облыстық спорт басшылығы мені де мерекелік төсбелгімен марапаттады. Бұл әрине бізді қанаттандырып отыр. Жеткен жетістікпен тоқтап қалмай, спорт жолындағы бұдан да жоғары шыңдарды бағындырып, үздік нәтижелерді көрсетуге тырысамыз. Ол біздің атлеттердің қолынан келеді. Жиын соңында спорт саласының дамуына аянбай үлес қосып жүрген қызметкерлер мен жаттықтырушылар арнайы төсбелгілермен марапатталды. Сонымен қатар облыс әкімінің алғыс хаттары табысталды. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.